Әңгіме етсек келе жатқан сайлауды, кандидат көп, қылыштары қайраулы. Жеті түрлі партия, 70 түрлі кандидат. Біздің сайлау наурыз көжеге айналды. 1990 жыл еді, ол кездері депутаттар кім еді? Арын сатпай ақшаға, шындықты айтып патшаға. Шыр шыр етіп Шерхан атам жүреді. Одан кейін Қасымов кеп үлгірді, базасы бар эфирлерді гүл қылды. Стаканды шақтырып, вазаларды лақтырып. Тілшілердің духын әбден сындырды. Сайлап едік біз Шаханов Мұхтарды, бездіріп еді шалағазақ қырттарды. Парламентке күнді айтып, қайта қайта тілді айтып. Ана тілді жойылудан құтқарды. Тамашада жүре беру бекер деп, Құдай берген Сұлтанбаев көкем кеп. Саясатты сезбепті, тез келді де тез кетті. Депутаттар онсыз дәртіс екен деп. Енді 2023 жыл болды, кандидаттың саны 60 000 болды. 60 000? Е, техниктер де кандидат, техничкаң да кандидат. Әртістер де кандидат. Айтыскер де кандидат. Сайлау көзі, дауыс берер кім қалды? Ешкім ғана жоқ, үшеуміз ғана ғой. Мен ауылға. Ауылға бермейтін шығарсың дауысыңды. Ауылға кеттім деймін, жұмыс Қай ауылға? бар. Ой, осы республиканың ішіндемін ғой. Е, онда республика сізге аманат қой.